Күні кеше Димаш Құдайбергеновтың батыс өңіріндегі концерті кейінге қалғанын айтқан едік. Енді міне Атырауға аттанғалы жатқан Сергей Ибрагимовтың дегеші шегерілуде. Оны әнші өзінің Instagram парақшасы арқылы айтты. Елімізде болып жатқан келеңсіз жағдайларға байланысты 11-ші маусым күні Атырау қаласында Құрманғазы атындағы мәдениет сарайында жоспарланған концертімізді кейінге қалдыруды жөн көрдік. Түсіністікпен қарауларыңызды сұраймыз, құрметті достар. Елімізде болып жатқан жағдайларға байланысты ауыстырылуда. Алдағы бір айдан астам уақыт аралығында концерттер өтпейтін секілді. Сондықтан да билет алуға асықпаңыздар. Ибрагимовтың сөзіне құлақ тұрып, тыңдармандары расымен де түсіністік танытады деп сенеміз.